Бәріне сәлем, достар! Сендермен бірге мен, Ермек. Бүгінгі видеода мен сіздерге жаңадан шыққан тегін интернетті көрсететін боламын. Айтып қояйын, менің Мобизен атты программам істемей қалды, сондықтан мен бұны скриншотпен жасаймын. Ешқандай алдау емес, маған сеніңіздер. Сондықтан да мені қатал жазаламаңыздаршы. Лайк басып, арнамызға тіркеліңіздер. Ендеше кеттік. Амахашла! Иә, білем, бәріне менің интром ұнаған жоқ, бірақ мен енді бастап келе жатқан ютубермін. Интромды дұрыс болмаса, кешірім сұраймын, бірақ бұл ең басты мәселе емес. Қазір мен сіздерге тегін интернеттің скриншоттарын көрсететін боламын. Мінекей, достар, мынау біздің EasyVPN деген бағдарлама, сілтемесі описанияда бар. Қазір ішін дұрыстап көрсетемін. Мінекей, бұл біздің главный страница. Мына жерде тұрған бұл меню, бұл Connect, ал мынау бағдарламалар. Сонымен Connect-ті басып, интернетімізді қосайық. Біз Connect-ті басқанда, бізде осылай шығады. Одан кейін Ютубқа кіреміз. Ең басында кірмейді, қорықпаңыздар, кішкене тоса тұрыңыздар, одан кейін барып интернет қосылады. Сонымен, достым, бұл интернет Актив, Теле2, Билайн және де Алтелға жұмыс жасайды. VPN-нің сілтемесі описанияда бар. Видео ұнаса, лайк бас және каналға тіркел. Солай сен мені қолдайсың. Одан кейін тегін интернет туралы видеолар көп шығады. Сау бол.